Құрметті Жамбыл облысының ұстаздары! Жамбыл облысы әкімдігі білім басқармасының оқу әдістемелік кабинетінің ұйымдастыруымен облыстық қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімдеріне арналған әлеуметтік желідегі «Сөз сыры» YouTube каналы ашылып отыр. Мектептегі педагогтердің озат тәжірибесін зерттеу, зерделеу, жинақтау ісі күрделі және шығармашылық мәселелердің біріне жатады. Міне, осы мақсатта «Сөз сыры» YouTube каналы сіздерге жаңа инновациялық мәселелер туралы сұраныспен қамтамасыз ету, педагогтердің кәсіби өсуіне ықпал ету, педагогтердің еңбек рефлексиясын жүзеге асыруға жағдай туғызу және облысымыздағы шығармашыл ұстаздардың еңбектерін тамашалай аласыздар. «Сөз сыры» YouTube каналына тіркелу арқылы өздеріңіздің шығармашылық дүниелеріңізді жүктеп, әріптестеріңізбен бөлісуге толық мүмкіндік жасалынған. «Сөз сыры» YouTube каналына қош келдіңіздер!